Баршаңызға қайырлы күн, достар. Жаңа жыл мерекесінде дастарханыңыздың сәнін келтіретін өте нәзік мандарин салатын жасап үйренгіңіз келсе, видеоның соңына дейін көріп, лайк басып және маған тіркелуді, алдағы уақытта жаңа видеоларымды көріп отыру үшін қоңырауша батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Салатқа керек заттарды описание бөлімінде жазып қалдырамын. Видеоның атауының үстін бассаңыз, описание бөлімі ашылады. Ең алдымен тауықтың төс етін жақсылап суға пісіріп аламыз және видеода көріп тұрғаныңыздай майдалап турап алатын боламыз. Бұл салат 4 қанат заттан тұрады. Міндеттерде жазап көруге кеңес беремін. Тауық етін турап болған соң, суға піскен 2 жұмыртқамызды майда күштен өткізетін боламыз. Күшіміз қаншалықты майда болса, салатымыз соншалықты әдемі болып шығады. Екі жұмыртқаны өткізіп болған соң, ізінен сырды өткізетін боламыз. Дәл осылай барлығын үкіштен өткізіп болған соң, үстіне майонез салып, жақсылап араластырамыз. Дайын болған массамызды дәл видеодағыдай етіп, мандарин формасына келтіріп аламыз. Домалақтарымыздың формасы өте үлкен де емес, тым кішкентай да емес, орташа болған дұрыс және бәрі бірдей болған әрекет етуіміз керек. Сонда өте әдемі болып көрінеді. Міне барлығын қалдырмай домалақтап алдық. Енді бізде келесі кезек сәбізге суға піскен сәбізімізді күштен өткізіп аламыз. Біз сәбізден жаңағы домалақтаған шариктеріміздің сыртын қаптау үшін қолданамыз. Мінекей сәбізді күштен өткізіп алдық. Енді осындай іші шұңқырлау ыдыс алып, пищевой пленкадан дәл видеодағыдай етіп, төрт бұрыш етіп кесіп аламыз да, жаңағы ыдысымыздың ішіне жайғастырамыз. Сосын, дәл видеода көріп тұрғаныңыздай, сәбізді ішіне жайып шығатын боламыз. Орташа жұқалықта болғаны дұрыс. Жайылған сәбізіміздің үстіне бағанағы домалақ шарегімізді қойып, дәл видеодағыдай етіп, пакетімізбен сыртын қаптап алатын боламыз. Өте тез дайын болады. Жақсылап видеодағыдай етіп жасасаңыз, дәл осылай ұқсап шығатын болады. Міне салатымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Видеоның соңына дейін көргеніңіз үшін рахмет. Видео рецепт ұнаған болса, лайк басып, комментарий бөлімінде өз пікіріңізді қалдырыңыз және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз.